Латын әліпбиіне көшу бастамасы қоғамның барлық салаларында қызу талқыдан өтті. Жаңа әліпбиге көшу туралы бастама көтерілісімен арнайы комиссия құрылды. Оның құрамына осы саладағы белгілі ғалымдар мен тіл мамандары кірді. Аталған идея айтылған уақыттан бастап барлық өңірлердегі жоғары оқу орындарында жаңа әліпбиге қатысты жиындар өтті. Оған студенттермен қоса ғалымдар және қоғам белсенділері де қатысты. Сондай-ақ әкімдіктер жанынан арнайы ақпараттық топтар құрылып, аудан ауылдарда түсіндіру жиындарын өткізді. Мысалы, Алматы облысында жаңа әліпби жаңа дәуір бастау атты топ құрылса, Қызылорда облысындағы осындай ұжым 324 шара өткізген. Оған облыстағы 13 мыңға жуық адам қатысыпты. Жаңа әліппидің бірнеше нұсқасы ұсынылды. Олардың барлығы бұқаралық ақпарат құралдары арқылы да кеңінен талқыланды. Әсіресе қазақ тіліндегі 9 әріптің белгіленуі қызу пікірталас тудырды. Мәселен, ұлттық арна эфиріндегі күнделікті бейне материалдар мен сұхбаттарды айтпағанда, жаңа әліпби тақырыбы бірінші студия ток-шоуының алаңында бірнеше мәрте талқыланды. Интерактивті режимде өткен шығарылымдарда сарапшылар мен көрермендер ұсынылған әліпби нұсқасын бірге талқылады. Сонымен бүгін ресми түрде мақұлданған әліппиге көз жүгіртсек, жаңа әліппиде 32 таңба бар, оның 9-ы апострофпен белгіленген. Атап айтсақ, олар ә, ғ, и, ң, ө, ш, ч, ү және о әріптері.